Елордадағы жастар театры сахнасында ерекше қойылым өтті. Баршаға белгілі Джунгли кітабының осы заманға бейімделген нұсқасы «Біз қандаспыз» деп аталады. Айта кететін жайт, бұл әлеуметтік драмада ойнаған актерлердің барлығы есту сөйлеу қабілетінен айырылған жандар. Спектакльден алған әсерімен тілшіміз бөліссін. Әйгілі Маугулидің хикаясымен қазіргі заман оқиғалары шебер қиылысқан бұл қойылым ешкімді бейжай қалдырмаса анық. Кәсіби білімдері болмаса да өз рөлдерін шебер ойнаған труппа мүшелері сахналарды көрерменге ым-ишара тілімен баяндады. Спектакльдің басты кейіпкері жалғыз өзі бүкіл әлемге қарсы тұрған жетім бала. Жолындағы қиындықтарды жеңе білген қайсар мінезді жеткіншектің образын сомдаған актер бұл рөлге ұзақ дайындалғанын сурд аудармашы арқылы жеткізді. Көңіл күйді білдіретін сахналарды орындау өте қиынға соқты. Хореографиялық жаттығулар мен өз рөлім қатты ұнады. Ойнау қиын, бірақ қызықты болды. Бұл ерекше актерлердің 40-шы рет ойнап отырған қойылымы. 6 ай бұрын ғана құрылған театрдың труппасында бүгінде мүмкіндігі шектеулі 50 бүлдіршін бар. Әзірге 3 қойылымды ым-ишара тіліне икемдеп сахналап жүр. Бұл талантты балаларды жинап, бір ұжымға біріктіру қалай өткенін жоба жетекшісінен білдік. 80% ребят. Балалардың 80% Дельфи ойындарының Парадельфи аталымы бойынша жеңімпаз атанған. Біз 3 ай бойы күнделікті дайындалдық. Олар актерлық шеберлік, хореография, ым-ишара тілі бойынша курстарды оқыды. Актерлердің талантын тамашалауға сенат спикері де келді. Қойылым аяқталғанда залдағы барша көрермендермен бірге тік тұрып қол соққан Дариға Назарбаева шын ризашылық білдірді. Спектакльден соң ол театр ұжымымен жолығып, керемет кеш сыйлағандар үшін алғыс айтты. Спасибо, что вы меня вытащили. Мені шақырғандарыңызға көп рахмет. Көбіміздің жұмыс күнінен соң шаршап, театрға баруға шамамыз келмей жатады. Бүгін міне сендердің арқаларыңда осындай керемет спектакль тамашалаудың сәті түсті. Қойылымды рахаттанып отырып көрдік. Бәріміз сендердің өнерлеріңе, мықты рухтарыңа тәнтіміз. Ерекше театрдың мақсаты мүмкіндігі шектеулі жандарды қоғамға бейімдеу. Мәселен, театрдағы Даун синдром бар актерлердің мазасыздануы сиреп, ұжымда әрекет ету қабілеті дамыған. Есту қабілеті төмен жастардың оқу үлгерімі жақсарған. Ал гастроль мен қалаларды аралау олардың дүниетанымын кеңейтеді, дейді мамандар. Серік Селеубайұлы, Асылхан Сәменбетов, КТК.